ел азаматы мағжан жұмабаев ауданының қарақоға бекет арқылы акциздік маркасы жоқ темекі өнімдерін шекарадан өткізбек болған даф маркалы көлікпен қомыдан педропалға жол тартқан ол 500 қорап темекіні чипсы салынғаны жүктің асына жасырыпты шетелден темекіні заңсыз тасымалдауының жолын шекарашылар кесті хаталған факты бойынша мағжан жұмабаев ауданының мемлекеттік кірістер басқармасының қызметкерлері тергеу жүргізуе